Тәуелсіздікіні орай және Ақжол Демпартиясының Бөрлі ауданы бойынша фракциясының жүлдесіне арналған аудандық білім және спорт қызметкерлері арасында волейболдан турнир өткізілді. Спорттық жарыстың жалпы жүлде қоры 300 мың теңгені құрады. Бұл додада жүлдегер атанып, ақшалай жүлдені кімдер қанжығасына байлағанын тілшіміз айтып береді. Турнирдің мақсаты салауатты өмір салтын және бұқаралық спортты насихаттау. 9 команда және 3 негізгі жүлделі орын. Баста бірінші орын үшін жеңімпаздарда 150 мың теңге көлемінде жүлде қоры күтеді. Күміс медаль иегерлеріне 100 мың теңге берілсе, ал үшінші орын алған спортшылар 50 мың теңгеге ие болды. Ынталандыру сыйлықтары әртүрлі номинациялар бойынша тағайындалған. Оларға 15 мың теңгеден сыйақы табысталды. Өте қызықты тартысты ойындар өтуде. Енді ұйымдастырушы Ақжол демократиялық фракциясының көп-көп ризашылығымызды айтамыз. Осындай мерекеде ұстаздарды қолдап, жүлде қорын тағайындап, өте керемет мейрамда тамаша жарыс сыйлап жатыр. Айта кету керек, Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы бизнесті қолдап қана қоймай, салауатты өмір салтын насихаттап, спортты дамытуға да үлес қосып жүргеніне өткізілген іс-шара бір айғақ. Жарысқа мектептің 9 командасы қатысуда. Соның ішінде бір команда шыңғырлаудан келді. Жарыс өте тартысты болды. Барлығына сәттілік тілейміз. Жарыс нәтижесінде нөмірі 4-ші жалпы орта білім беретін мектеп атынан шыққан команда 1-ші орын иеленсе, 2-ші орын нөмірі 3-ші мектеп ойыншыларына, 3-ші орын нөмірі 1-ші орта мектеп командасына бұйырды. Үздік ойын байланыстырушы номинациясы бойынша Насипов Қабдел Жамел, ал үздік ойыншы номинациясы бойынша Қуанышев Жанболат марапатталса, үздік шабуылшы номинациясын Ибатов Азамат, үздік қорғаушы номинациясын Тима Нина иеленді. Дана Килибаева, Марлен Искалиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.